Мен Дидар Дәулетұлы және тақырып can және be able to. Can және be able to етістіктері адамның бір нәрсені істей алу мүмкіндігін, қабілетін көрсететін етістік түрлеріне жатады. Can модальді етістік болса, be able to ол normal етістік болып табылады. Яғни, can етістігінің осы шақта және өткен шақта could деген формасы ғана бар. Ал be able to ол кез келген шақта қолданыла береді. Can және be able to етістіктері сөйлемнің болымды, болымсыз, сұраулы түрлеріне қарай қандай өзгерістерге ұшырайды? Can және be able to етістіктері болымды сөйлемде. Мысалға, Олжас can leap from the rooftop. Олжас крышадан секіре алады. Олжас is able to leap from the rooftop. Олжас крышадан секіре алады. Can және be able to етістіктері болымсыз сөйлемде. Мысалға, Мәдина cannot sing this song. Мәдина бұл әнді айта алмайды. Мәдина is not able to sing this song. Мәдина бұл әнді айта алмайды. Can және be able to етістіктері сұраулы сөйлемде. Мысалға, Can you play the домбыра? Сен домбыра тарта аласың ба? Are you able to play домбыра? Сен домбыра тарта аласың ба? Can және be able to етістіктері өткен шақта қалай қолданылады? Can етістігі өткен шақта could болып өзгереді. Мысалға, My dad could sing every day in Soviet times. Менің әкем кеңес дәуірінде күн сайын ән айта алған. Ал be able to етістігі өткен шақта was немесе were able болып өзгереді. Мысалға, My dad was able to sing every day in Soviet times. Менің әкем кеңес дәуірінде күн сайын ән айта алған. Can және be able to етістіктері арасындағы негізгі айырмашылықтарға тоқталсақ. Be able to құрылымы can'ге қарағанда ресми стилде көбірек қолданылады. Ал can етістігі ауызекі тілде кеңірек тараған. Мысалға, I can cook. Мен тамақ істей аламын. I am able to cook. Мен тамақ істей аламын. Мұнда бір қарағанда екеуінің мағынасы бірдей болып көрінуі мүмкін. Бірақ I can cook деген ол адамның расымен тамақ істей алатындығын білдіретін болса, I am able to cook деген сөйлем ол мен қонақ, біреу келіп қалған кезде тамақ істей аламын, ал бұлайша тамақ істемеймін деген сияқты мағынаны білдіреді.